Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бүгін мен Бека. Бүгін біздің қасымызда Ассалаумағалейкум достар, бүгін сіздермен бүгін бірге мен Русик. Короче, бүгін біз Русик екеуміз ультиматумда бірге бір шығатын боламыз. Ал кеттік достар. Көп болды видео шықпай кеткеніне, примерно бір айдай ма, 2 айдай ма шықпай кетті. Кешірім сұраймын, оның да бір себептері бар. Және мені хейт етуді қойыңыздар, достар. Хейт етпеңіздер вообще. Сондықтан сіздер хейт етесіздер да, сондықтан видео түсіруге де желание қалмай жүр, сондықтан хейт етпеңіздер. Менің нағыз подписчигім болсаңыздар, мені до конца видеомды үзбей көріп, до конца қолдайсыздар деген ойдамын, достар. Кеттік ал. Мынада юмпи жоқ екен ғой бір жаманы. Шықпай қалды, короче. Ай, Ей, жай, жай, жай. Не қылды? Жоқ. Достар, алдында Free Fire'ды просто өшіргенбіз ғой. Сондықтан жестко ұшатын настройкамыз кетіп қалды. Сондықтан дұрыс ұшпай жатыр. Анда санда ғана ұшып тұрады. Ай, бö! Басыма бермедің ғой, не қылса. Йо, жестко өмір жасап қояды екенсің да. Е, по-любому. Біз достар бір деңгей адамбыз ғой. Найк бір деңгейлі адамбыз, Найк деңгейлі адамбыз. Короче, алдында бір ойын ай, сол жамбо. Так. Мына жерде Не фука. Картошка жейсің. Саған Видео бәрібір отырсақ. Чайларыңызды, тамақтарыңызды ішіп отырсаңыздар, барлықтарыңызға ас болсын, достар. Және менің TikTok каналыма да тіркеліп қойыңыздар, Telegram каналыма да тіркеліп қойыңыздар. Достар, менің де каналыма тіркеліп қойыңыздаршы. Енді ғана аудадым қойшы. Екі раунд хетке алып кеттім, сен бір раунд алдың. Достар, короче, мен де арнап тіркеліп қойдым, Русик деген. Короче, бізде Бек акамыздың біреуімізде стрим аша алатын кезде стримда сіздерге комната ашып отыратын боламыз. Сол кезде біздің командамызға бір адам қабылдаймыз. Бір Ей, адам тұрады. Қума. Қумасайшы. Бір адам ғана емес. Жоқ, Сен бір адам қабылдайтын шығарсың, бірақ мен емес. Мен өз подписчигімді құрметтей білемін. Е, мен бір Достар. адам қабылдайын деп тұрған жоқпын. Енді айтып отырсың ғой. Бір адам қабылдайын деп тұрған жоқпын. Ей, бір адам, короче, алтыға тұрамыз ғой сол кезде. Бек акамызды. Біреумізде стрим ашылатын кезде. Сол үшін достар, Бек акамыздың арнамызға, YouTube арнамызға тіркеліп қойыңыздаршы. Блин, еба, екі оқтап атады екен да мынауың. Тела. Мен оны чисто басына бергем, денесіне ешқашан бермедім ғой, достар. Ешқашан да өтпей ақ қойшы. Көрдіңіздер ғой, достар. Ешқашан дегенде. Комментке жазып кетіңіздер, кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс Бека, екен. Ешқашан дегенде, ешқашан дегенде тұрады. Менде вот кезімде бермей тұр. Ема қашады екен да, достар. Дима, через тек атты. Жоқ, көрдіңіздер ғой, достар, через тек атпадым мен. Мына жерде мен. Мен чисто фулкамен алып кетіп жатырмын ғой, достар, көріп тұрсыздар ма? Үш раундымда чисто фулкамен алып кеттім. Мен ұшпай аттым. Айбай, хорош. Шанс бермеймін. Короче, достар қазір. Йо, ұтып жаман болады ғой. Ашытын шығар. Ортам қорықпаңыздар достар. Фулка. 4 раундта фулкамен достар көрдіңіздер ғой. Фулка. Бірақ тела, бірақ тела. Кума 2 тела. Бәрібір. 2 тела сенде. Мына беріп қойса жаман болады. 3 раундтың ғана фулка шығар. Ей, Еба! Бір тастау болушы еді достар. Тағы да фулка достар. Ема беріп қойған. Короче, достар, келесіде қандай видео түсірейін, комментке жазып кетіңіздер. Сіздердің айтқан видеоларымды түсіріп тұруға тырысатын боламын. И мені до конца қолдаңыздаршы. Ай, хорош. Короче, достар, ёпты. Мына 6-5 келе мане. Енді ёпты блядь. Енді қадайым, алсам вообще болады. Жеттім, алып тастаймын ол. Қазір камбэкті көкесін танытамын оған. Ей? Мә, мә, 2 фулка қададым. Хорош. 2 фулка қадаған сол достар. О, кеш деп түсіп қоясың ғой. Ей. Ой, ұйықтата саламын ғой. Өй, қатып қалды. Ей, ұстап алғасы ғой, камбэк айттым ғой, түсіп қояды дедім ба, түсіп қойды ғой, достар. Түсіп қояды дедім, түсіп қойды ғой, көрдіңіздер ма, достар? Мен ұттым. Осымен видео аяқталады, достар. Осымен видео аяқталатын болады. Барлықтарыңызға сау болыңдар, достар.